Ақтөбе Қандағаш күре жолының құрылысы биыл аяқталады. Жолдың ұзындығы 96 шақырым. Бұл учаске реконструкциядан өтіп жатқан Ақтөбе Атырау Астрахань транспорттық дәлізінің бір бөлігі саналады. Арыстанбек Кенже толықтырсын. Ақтөбеден Қандағаш бағытындағы бұл жол көп жыл бойы жолаушыларды азапқа салатын, сұрық тесік пен шоқалақтан қашқан жүргіншілер діттеген жеріне аман жеткеніне қуанатын. Ал жоғалтқан уақытымыз бен қираған көлік өз алдына бөлек әңгіме, дейді жол бойындағы ауыл тұрғындары. Олар жолдың жөнделуін көптен күткен. 2021 жылы басталған жоба аяқталуға жақын. Алған районный больницасында хирургияда жұмыс істедім. Сол кезде осы алғанмен Қандағаш пен екі ортада қаншама ДТП-лар болды, қаншама қыршындар кетті. Ақтөбеге қатынап жұмыс істеймін. Қазір жол жақсы, рахат, жарты сағатта жетіп барамыз. Енді көп күттік қой жолды. Жолдың ұзындығы 96 шақырымға жетеді. Автомагистралдың 75-те 5 шақырымы 4 жолақты бірінші санатқа жатады. Ал қалған бөлігі қос жолақты күре жолға жалғасады. Құрылыс ең озық технологияға негізделген, сондықтан қолданылатын инертті материалмен жол сапасы қатаң бақылауда. Құрылыс барысында 600-ден астам инспекциялық тексеру жасалды. Оның ішінде 2700-ден астам сынамалар алынған. Инженерлік материалдардан, осыны қолданып жатқан жолға қолданып жатқан материалдардан. Соның ішінде 3-7% кезінде осына талаптарға сәйкес келмейтін болып анықталған, бірақ мердігер ұйымның өзі тарапынан ол материалдардың бәрі, ол анықталған ақаулардың бәрі ретке келтірген болады. Бұл жолмен күніне 7000 астам көлік қатынайды. Әзірге 2 жолақ ашылды. Бір айдан соң жоба толық мәреге жетеді. Қазір асфальт төсеу жұмысы аяқталып, жиектері ретке келтіріліп жатыр. Қандағашты айналып өтетін жол толықтай пайдалануға берілді. Енді жол бойы абаттандырылып, белгілермен жарық желісін тарту секілді жұмыстар қалды. Бірінші санатты жолдың пайдалану мерзімі 14-15 жылдай. Контракт бойынша оның 2 жылына біз кепілдік береміз. Ақтөбе Қандағаш жолы Ақтөбе Атырау Астрахань автомагистраль жобасының бір бөлігі ғана. Оның батыс өңірі үшін маңызы ерекше, дейді мамандар. Қазір ұзындығы 884 шақырым күре жолдың 738 шақырымы қайта жаңғыртылды. Ақтөбе Атырау Астрахань жолының жалпы еліміз үшін, әсіресе Атырау Ақтөбе облыстарының экономикалық әлеуметтік дамуында маңызы өте зор. Екі облыстың 9 ауданның территориясынан өтеді. Бұл енді тұрғындар үшін, әсіресе Ақтөбе облысының Шалғайдағы Темір, Байғанин сияқты аудандарына бұл үлкен жақсы жаңалық. Ақтөбе облысында тағы бір ірі жол жобасы жүзеге асады. Ақтөбе Хромтау Қарабұтақ Ұлғайсын күре жолы көп жылдан бері жөндеу көрмеген. Жобаның алғашқы кезеңінде 28 шақырым жол жаңғыртылады. Арыстанбек Кенже, Наталья Салькова, Айнадий Молдабеков, 24 кезет, Ақтөбе.